Әдеттегідей қандай не жасайын деп жатырмыз? Үйшік жасайын деп жатырмыз, иә? Иә, қараңыздаршы, достар, біз деген аяқтың бәрін босатып алдық. Қазір не айтасың? Мені мына қыздар қорқады ғой. Сондай ма? Мә, ер жігіт бір ерекше үй жасайын деп жатыр, достар. Қазір көресіздер ғой, өте қызық видео болады, сондықтан видеоның соңына дейін көріңіздер. Қазір ер жігіт күшті қылып жасаймын дейді. Видео барысында сіздер қалай жасағандарын көретін боласыздар. Достар, қараңыздар, мә, мынаның ішіне деген кілемше жайып жатыр ғой. Альфикош көмектесіп жатыр. Ар жағынан саған үйлерің қандай әдемі болып жатыр! Вау! Ей, ер жігіт, не істеп жатырсың сен? Мәссаған, достар, қараңыздар, мына екеуі жатып алды уже. Бұның ішін толықтырасыңдар ма енді? Мә, не заттар салады екен, көрейікші, достар. Мә, Альфикош, сен осы жерге ұйықтайын деп жатырсың ба? Альфикоштың ұйқысы келіп жатыр. Мәссаған, достар, қараңыздар, күшті үй жасап жатыр. Мә, ер жігіт, не алып келдің? Ей, мәссаған, аяқтан есік жасап қойыпты ғой мыналар деген. Вау! Достар, қараңыздар, мына қара, үйінің іші сәндеп жатыр. Вау, Назыл жақта сумка бар екен. Мә, Альфикош, сен не істеп жүрсің? Мәссаған, енді осылай туннель сияқты қараңғы жерде отырасыңдар ма? Мә, қызық болайын деп тұр ғой. Сонда осы жақта 24 сағат бойы ұйықтайсыңдар ма, Назылшақ? Осы жақта ұйықтайсыңдар ма сонда? Мә, бөлмелерің күшті ғой сендердің. Мынандай үйдің ішінде мынандай бөлме жасап алған ғой, күшті болып тұр. Достар, қараңыздар, білмеймін, бір нәрсе, ойыншықтарды салып жатыр, әйтеуір қойып жатыр. Кәне, ер жігіттің ойыншықтары бар ма, қане? Ойыншықтар. А, ер жігіттікі басқа екен. Ол мына жаққа құрады екен. Достар, қазір ер жігіттің үйін көресіздер. Мына жерде Назылшақ пен Альфикоштың заттары бар екен. Вау, күшті! Ей, Альфикош, Назылшақ, сендердің футболкалерің бірдей болып тұр ғой. Футболкалерің бірдей ма? Мә, достар, қараңыздар, ер жігіттің үйін қараңыздар. Ей, мыналар не істеп алған? Мәссаған! Ей, ұйықтайын деп жатсыңдар ма, не уже, не? А, төсек салып алыпты мыналар. Мама, ей, Назылшақ! Мама, біз ұйықтамыз. Ұйықтайын деп жатсыңдар ма, не, кәдімгідей? Иә. Вау, мына қара, Назылшақ өзі күшті қылып бір нәрсе істеп жатыр. Мәссаған, осында осылар ұйықтайсыңдар ма бір біріңе қарама қарсы? Вау, күшті ғой үйлерің! Ә, достар, үйлері деген күшті екен. Мен деген мына жақта қарап, қызығып отырмын ғой. Мен де кірейінші үйлеріңе, Нашку, кірейін ба? Мен де ұйықтағым келіп тұр. Ұйықтасам бола ма? Иә. Вау, рахмет! Кәне, мен бірінші ер жігіттің үйін көріп келейін, сендер ұйықтай беріңдер, иә? Қастарыңа кіремін, иә ма? Иә. Вау, достар, ер жігіттің үйін қараңыздар, бір ерекше үй болып тұр. Мына жақта не алып келатыр ер жігіт? Мә, өзінің планшеті мен мынандай қонжығын алып келатыр екен. Вай, қонжығының өзінің бөлек бөлмесі бар ма, не нәрсе? Мына қара. Ей, сендер Назылшақпен көршісіңдер ма, не? Мә, көршісіңдер ма, Альфикош екеуің? Ер жігіт, енді үйіңде не бар, таныстырсай. Мынау сенің жатын бөлмең ба, не ол мынау? Қандай бөлме мынау? Екінші этаж ба? Мынау ойнайтын бөлме, мынау менің жатын, ойнайтын бөлмем. Вау, достар, қараңыздар! Автоматымды. Осындай күшті ойыншықтар бар, автоматтары бар екен. Мәссаған, күшті, күшті екен. Иә, планшеті бар екен, андай ойыншықтары бар. Мына жақта сабақ оқитын сумкасы бар екен. Мә, күшті екен ер жігіттің бөлмесі. Ау, ұйықтап жатсыңдар ма? Ей, мә, Альфи, Назыл жақта да қонжық бар екен, күшті. Ойбай, Альфикош арамен ұйықтап жатыр, Назылшақ аюмен ұйықтап жатыр. Мәссаған, күшті ма үйің? Мен ше, сендерге қонаққа келгім келіп тұр. Кірейін. Бірінші кімнің үйінен бастаймыз? Астынан бастаймыз ба? Ал кеттік онда бірінші. Ойбай, Ержігіт күшті болып жатыр ғой өзінің үйінде. Мәссаған. Достар, Ержігіт күшті болып жатыр екен үйінде. Аюды құшақтап, не жеп жатсың? Мә, бургер ма, не ол? Бургер ма? Есігі қаяқта? Есігі бар ма? Есігі бар ма? Мына. Достар, мен қаяқта отырмын дейсіңдер? Назлышақ пен Альфикоштың үйінде отырмын. Ержігіт екінші этаждан қарап тұр бізге. Альфикош ұйықтаймын дейді. Ой, басым дәуіп кетті ғой. Кейін қонаққа осылай кіресің ба? Есігің осы жақта ма, не сенің? Иә. Маш? Достар, бізге қонаққа Ержігіт келді. Кел, Альфикош, бетіне сүйіп кел. Давай ұйықтаймыз, кеттік. Көзімізді жұмамыз. Зейнеп! Сағат қанша ол? Сағат Ойбай, 15. махаббаттар ашылып жатыр маған. Ойбай, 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 ойбай. Кел, кеттік, Ержігіттің үйіне қонаққа барамыз. Сыйлыққа мына араны апарайық. Кеттік. Тук, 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 тук. Ашықта. Ашық па? Біз кіргізбейсің ба не үйіңе? Кірген. Енді жылса ерман қарай. Біз кіре алмай жатырмық қой. Мәссаған, достар, қараңыздар. А, Ержігіт, мынау саған сыйлық үйіңе. Мына сағат мынау ғой. Не ол, не нәрсе? Мына сағат мынау ғой. 12 болды. 12 болып па сағат? Ұйықтайтын уақыт болыпты ғой онда. Мә, достар, біз Ержігіттің үйіне қонаққа келдік кәне. Ержігіт, бізге не алып келесің? Бізге қазір Ержігіт өзінің ойыншықтарын таныстырамын дейді. Мә, кәне, қандай ойыншықтарың бар? Көрсетші. Қазір Менің көрсетер. ойыным. Мынау сен ойнайтының ба? Мәссаған. Мына жақта менің танкім. Достар, қараңыздар. Мына Бізде атам- осындай екі мынау. этажды үй. Ә, Ержігіттің үйінде шариктер көп екен, иә? Альпи Назшақ, иә? Уа, үйлерінде туған күн болған ба сонда? Уа. Иә. Иә. Иә, сосын мынандай шариктер іліп берген ба? А, сен бөлек шығып кеткенсің ба сонда? Өзің үй жасап алғансың ба осындай? Мә. Ержігіт бөлек шығып кетіпті үй ішінен. Осындай екі этажды үй жасап алыпты сөйтіп. Астында қарындастары тұрады екен. Мә, ана планшеттен не көріп отырсың? Сен телевизорың ба? Мә. О, сен екеуің не бұзық болып жатсыңдар? М? Ағаның үйіне келіп бұзық болып жатсыңдар ма? Енді? Ағасының үйіне келіп бұзық болып жатыр екен бұлар. Ағаң қуып жіберемін дейді сендерді, ей. Мә. Не істейміз енді? Үйімізге қайтамыз ба? Кеттік онда, үйімізге қайтайық. Достар, біздің осындай үйіміз күшті болды, иә? Мә, енді осында Ержігіт мына жақта үстінде, Альпикош пен Назлыжақ астында 24 сағат бойы ойнап ұйықтайтын болады, иә? Лайк басып, коммент.